Сырдың өнерсүйер қауым үшін үлкен тарту жасалды. Облыстық филармония ұжымы қызылордалықтарға естен кетпес әсерлі кеш сыйлады. Ерекшелігі сол, филармония жандағы камералық оркестрге ақштың Сан-Франциско қаласынан арнайы шақырту алған әйгілі талант иесі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Теміржан Ержанов дирижерлық етті. Музыка тарихында мұншалықты ел ықыласына бөленген тұлғалар некен саяқ. Сондықтан бұл кеште өнерсүйер қауым әрбір шығарманы ерекше ынтамен елтей тыңдап, ән әуеннің құшағында тербелді. Тыңдарманға қайталанбас әсер сыйлаған кеш бір күндік еңбектің жемісі емес әрине. Сыр еліне алғаш рет табан тіреген пианист-дирижер Теміржан Ержанов камералық оркестрмен бірге онлайн түрде ұзақ дайындалған. Әуезді кеште Джузеппе Верди, Моцарт, Жорж Бизе сынды әлем композиторларының танымы туындылары орындалды. Теміржан Ержанов ағамызбен өткен жылдың 2022 жылдың маусым шілде айында таныстым. Бұл кісі өте қарапайым, өте өзінің жұмысына жауапкершілігі мықты, әлемдік деңгейдегі дирижер пианист кісі. Осы кісімен Золушка, Растинидің Золушка операсына дайындалып жатқан кезде сол кезде танысқан болатынбыз. Сол кезден бастап екеуміз бір-бірімізбен хат жазып алмасып, даусыңыз өте жақсы екен деп сондай өзінің ішіндегі ойын айтты. Содан бастап ол кісі Америкада, мен Қазақстанда, оның ішінде Қызылордада жүріп, екеуміз видео звонок арқылы дайындалып та жүреміз. Биылғы жылы осы жылдың басында Америка Құрама Штатының мықты музыканты, жалпы қазақ елінің тумасы, дирижер, пианист Теміржан Ержановпен жұмыс жасауды бірігіп отырып шешкен болатынбыз. Ұсынысты өзіміздің филармонияның әртістері жасады. Содан кейін мінекей осы концерттің дайындығын бастап кеттік. Мастер-класс концерттен біздің ұжымның алатын кәсіби қажеттіліктер өте зор. Себебі бұл кісі әлем бойынша қаншама концерт беріп келе жатқан кісі, әртүрлі симфониялық, әртүрлі оркестрлармен жұмыс жасаған кісі. Сондықтан да бұл кісінің біз тәжірибесін өзімізге алуымыз керек. Теміржан Ержанов 1969 жылы Алматы қаласында дүниеге келген. Өнерге қадамын Мәскеу жоғары музыка мектебінде бастаған ол Петр Чайковский атындағы мемлекеттік консерваториясының түлегі атанды. Содан бері әлемнің 12 елінде камералық оркестрге дирижерлық етіп, жеке концертін өткізген. Ол Роберт Шуман атындағы халықаралық пианистер конкурсының алтын медаль иегері. Сондай-ақ 2007 жылы Сан-Францисконың ең үздік орындаушысы атағына ие болыпты. Филармония қызметкерлері оның талапшыл және талғампаз жетекші екенін айтады. Соның нәтижесінде концертті тамашалауға келген көрерменге музыка кеші қайталанбас эмоциялар сыйлады. Бұл бір жағынан жергілікті өнерпаздар үшін мықты шеберлік сабағындай болды. Жұмысты ең барысында қойған талабы бірінші пунктуальность. Әр адам өзінің уақытын үнемдеу керек. Өйткені біз оркестрант болғандықтан біздің әр минутымыздың өзі алтынға татиды. Сол кешікпе келу, уақытсында аяқтау, барлығы өзіміздің комфортымыз үшін. Демалып үлгеруіміз керек, ойнап үлгеруіміз керек, және де ол кісіні ұнағаны барлығына ыңғайластырып, уақытын бөліп қойған әсіресе вокалистерге. Өзі бір кісі болғанның өзінде де жан-жақты қамтып, алдын ала бізге список бойынша келеді, список бойынша қайтады, дәл уақытында келеді, дәл уақытында қайтады. Концерт тек жанды дыбыста, ешқандай электрондық қосымшасыз, аспаптардың таза акустикалық дыбысымен әрленді. Классикалық әуендер көрермен құлағының құрышын қандырды. Ал ұзақ овациялар сахна төріндегі талант иелеріне деген шынайы ықылас пен ұлы өнерге деген махаббаты. Гүлая Шекова, Айбек Қаржаубай, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.